менің депутаттық сауалым Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайыловқа бағытталады. Құрметті Әлихан Асханұлы, осы депутаттық сауалға Алматы облысындағы өңірлік сапар барысында су мамандарымен болған кездесулерде айтылған бірнеше мәселелер мен ұсыныстар себеп болып отыр. Мамандар атап өткендей, біздің басты проблемамыз суды жоспарлау, бақылау және пайдалану жүйесінің тиімсіздігі салдарынан туындауда. Мысалы, Бортағай су қоймасы және Қонаев атындағы үлкен Алматы каналы Қазсушар республикалық мемлекеттік кәсіпорны филиалы теңгерімінде, ал көрсетілетін қызмет беруші Алматы облысы әкімдігінің шаруашылық жүргізу құқығындағы кәсіпорны болып табылады. Мамандардың пікірінше, аталған кәсіпорындарды республикалық меншіктен коммуналдық меншікке беретін болса, облыстық коммуналдық кәсіпорын өзінің тарифін анықтап, бірыңғай оператор ретінде қызмет көрсете алады. Су саласы мамандарын алаңдатып отырған үлкен мәселелердің бірі ол кейбір су шаруашылығы құрылымдарының жеке тұлғалардың меншігіне өтуі. Іс жүзінде меншік иелері тарапынан осы құрылыстардың жай-күйін жақсартуға ешқандай инвестиция салынбайды. Сондықтан да жеке меншікке өткен су құрылыстарына түгендеу жұмыстарын жүргізіп, оларды республикалық немесе коммуналдық меншікке қайта қайтару мәселесін пысықтаған жөн. Сонымен қатар үкімет тарапынан келесі іс-шараларды іске асыру ұсынылады. Суармалы суды тиімді пайдалану үшін бірыңғай операторды белгілеу туралы мәселені пысықтау, Балқаш ауданы аумағындағы Іле өзеніне үрлемелі бөгет салу бойынша жобалау сметалық құжаттаманы тез арада аяқтау, бір суару каналында орналасқан екі және одан көп жер пайдаланушыларға суару каналын пайдаланудың тәртібін белгілейтін ережені бекіту және де сарқынды суларды ауыл шаруашылық мақсатында пайдалану және оларды есептеу әдістемесін әзірлеу. Сонымен қатар 2023-2026 жылдарға су мәселесіне арналған жол картасына келесілерді енгізу қажет. Шаруашылық тәсілімен жөндеу жұмыстарын жүргізетін субъектінің шотынан бюджет қаражатынан тікелей аударуға мүмкіндік беретін бюджеттік бағдарлама жіктеушінің кодын әзірлеу және бекіту, жеке су шаруашылық ұйымдарын құру туралы мәселені қарастыру, сумен қамтамасыз етудің өңірлік табиғи ерекшеліктерін ескере отырып, ауыл шаруашылығы дақылдарын суару қағидаларын жобасын және су пайдалану тарифін құруды жетілдіру. Су айдау сорғы станциясы үшін электр энергиясына шығындарын өтеу бойынша мемлекеттік қолдау шараларын қарастыру. Аталған мәселелер бойынша заңнаманың белгіленген мерзімде жазбаша түрде жауап қайтаруыңызды сұраймыз. Сауалдың толық мәтіні қосымшада. Құрметпен Жүргенбаев Кузиев.